Ассалаумағалейкум достар, қалайсыздар? Денсаулықтарыңыз еш аман есен ба? Сіздермен кезекті тікелей эфир, кезекті видео сабақ, кезекті ақша заңы. Бүгін бізде 8-ші ақша заңы жайлы айтамыз, Құдай қаласа. Сіздермен Алмас Ақын, ұстаз-психолог, қаржыгер экономист. Менің дауысымды бірмен оның арасында бағалап жеріңіздер. Жалпы қалайсыздар? Қаржылық сауаттылықтарыңыз жәмен-жәмен көтеріліп жатқан шығар деп ойлаймын енді. Осының алдындағы 7 сабақты көрген болсаңыз, өте көп нәрсені түйдіңіздер, қорытынды жасадыңыздар. Бүгін енді сабақ, енді керемет сабақ болайын деп тұр. Тақырып: көп ақшадан қорықпа. Көп ақшадан қорықпа. Бүгін сабақта мен адамдардың ақшадан қорқуының 5 себебін айтып өтемін. Яғни, не үшін адамға көп ақша жұқпайды, не үшін көп ақша келмейді, не үшін көп ақшадан адам қорқады, соның 5 себебін айтамын. Және содан кейін 3 нақты шешімдерді көрсетемін. Нақты 3 жол. Осы 3 нәрсені ұстансаңыз, сізде көп ақша құдаласа болады. Бізден бірге соңа дейін болыңыз. Қазір мен тақырып жазып қойын. Көп ақшадан қорықпа. Бүгінгі тақырып: көп ақшадан қорықпа. Сізге сұрақ: сіз ақшадан қорқасыз ба? Ал көп ақшадан қорқасыз ба, қорықпайсыз ба? Сіз үшін көп ақша қанша? Теңге немесе доллар? Жақсы, бәрекелді, қорқамын дейді. Ішіңіз етпейді, қорқасыз ба, қорықпайсыз ба, ол жақсы немесе жаман нәрсе емес негізінде. Ол жай ғана кезінде, әдетте ол жасық шақта, сізге орнатылған бағдарлама. Мүмкін сізге кішкентай кезіңізде анаңыз, әкеңіз, сіз ақша сұраған кезде сізді ұрсып берген шығар. Мүмкін сіздің көзіңізше ата-анаңыз ақша үшін ұрысқан шығар. Мүмкін сіз сондай бір ситуацияға куәгер болып қалдыңыз, көп ақшаның кесірінен адамдар ажырасқан шығар. Немесе бір-бірімен төбелескен шығар. Міне, сол сәттен бастап сіздің ішкі түйсігіңізде сондай бағдарлама орнатылады. Көп ақша саған зиян әкеледі. Көп ақша бұл сен үшін үлкен қауіп. Автомат түрде адам сол көп ақшадан қорғана бастайды. Дәлірек айтқанда, сіздің ішкі түйсігіңіз сіздің өзіңізді көп ақшадан қорғай бастайды. Көрдіңіз ба? Алдында бізде 90 күндік онлайн курсқа қатысқан кісі өзінің бір оқиғасын бөліседі. Осы оқиғаны бөлісіп болғаннан кейін сосын сабақты бастаймыз. Мен дейді, менің күйеуім миллиондап ақша алып келеді, сөйтіп маған тапсырады дейді. Миллионнан аса бастаған кезде мен дереу сол ақшадан құтылудың амалдарын өзімен өзім іздей бастаймын. Біз үй салу керек болатынбыз, сол үйге дереу строй материалдарды, құрылыс материалдарды сатып алып келуді күйеуімнен талап ететін едім дейді. Кейін түпкі себебін қарайтын болсам, кішкентай кезінде, мектеп кезінде бір оқиға болған екен. Сол оқиғада шығын, кішкентай шығын үлкен шығынды тудырады деген бағдарлама жазылып кеткен. Сондықтан бұл кісіде сондай бір не болған, көп ақшадан қорқыныш. Егер көп ақша болған сайын шығын өте көп болады түседі дегендей. Көрдіңіз ба? А кейбіреулерде көп ақша ұрыларды шақырады деген секілді қорқыныш болады. Кейбіреулерде көп ақша адамды бұзады деген қорқыныштар болады. Міне, егер сізде осындай қорқыныш болатын болса, онда дабыл қағу керек. Онда дереу ертеңгі болатын 25 тамызда болатын фокус тренингке қатысу керек. Ол проблеманы шешпесеңіз, сізге ақша жұқпайды. Түсіндіңіз ба?
кімде блокнот дайын плюс қойсын, кімде қаламсап дайын плюс қойсын, өйткені менің сабағыма дайындалып келген дұрыс та, дайындықпен келгендеріңіз дұрыс. Сонда сіздер жазып отырыңыздар, жазып отырыңыздар, әрбір алған инсайтты, алған жаңалықты, алған құралды, методиканы жазып отырыңыз. Сосын міндетті түрде оны 1-2-3 досыңызбен бөлісіңіз. Бөлісіңіз, олар да білсін, көрсін, қалай көп ақшадан қорықпауға болады. Олай болса, бастайық. Көп ақшадан қорықпа. Нөмір 8-ші ақша заңы. Жалпы қорқудың 5 себебі бар екен. Адамдардың жалпы алғанда, ол тек қана қазақ халқы емес, бүкіл жер бетіндегі 7,5 миллион халықты алатын болсақ, солардың ішіндегі ақшадан қорқатындардың 5 себебі. Бірінші, өздеріңізбен салыстырып көріңіздер, сізде бар ма жоқ па? Не үшін адам көп ақшадан қорқады? Бірінші себеп, ұрлатып аламын, жоғалтып аламын. Кімде тура осындай қорқыныш бар? Ұрлатып аламын, жоғалтып аламын. Егер мен бүкіл айлығымды қалтама салып жүрсем, оны біреу ұрлап кетеді. Егер мен қалтама 1 миллион теңге салып жүрсем, немесе 500 доллар салып жүрсем, оны мен бір жерден ұмытып жоғалтып алуым мүмкінмін. Кімде осындай нәрсе бар? Бұл бірінші белгісі. Сіз көп ақшадан қорқасыз деген сөз. Осындай белгі болса сізде, плюс қойыңыз. Белгі болмаса, минус қойыңыз. Екінші себеп, көп ақшадан қорқудың екінші себебі, бұл үнемдей алмау. Үнемдей алмау, бұл екінші белгісі. Егер адам үнемдей алмайтын болса, үнемдей алмаған адам ақшаны жинай алмайды деген сөз. Ақшаны жинай алмайтын адам, ол сақтай алмайды деген сөз. А не үшін адам сақтамайды? Қайтадан сол бірінші себепке алып келеді. Егер мен көп ақшаны сақтайтын болсам, ұрларды шақырам, немесе оны жоғалтып алам. Көріңіз бе, бір-бірімен байланысты. Бұл екінші белгі. Үнемдей алмау, егер сіз ақшаны үнемдей алмасаңыз, онда сіз көп ақшадан қорқасыз. Үшінші себебі, мақсат жоқ. Мақсат жоқ. 100 мың долларды сұрайды, бірақ оны не затқа қолданатын білмейді. Білмейді, жай ғана қарапайым ақшаны қайда жарататынын, қайда жұмсайтынын білмеу. Бұл үшінші белгісі, қайда жарататынды білмеу. Төртінші белгі. Барлық проблеманы ақшаға байлау. Егер адам, сіз, немесе мен, немесе басқа адам бүкіл проблемасын ақшаға байлап қойса, яғни оның басындағы болатқан барлық проблемалар ақшаның жоқтығынан деп байлайтын болса, ойлайтын болса, бүкіл проблемасын ақшаға тәуелді қылып қойса, бұл төртінші белгі. Ол адам көп ақшадан қорқады деген сөз. Ондай адамға көп ақша келмейді. Шындығында, мысалы, сіздің басыңызда болатқан проблемалардың, сынақтардың түпкі себебі ақшаға байланысты емес. 100% барлығы ақшаға байланысты емес. Ары кетсе, ішіндегі бір 2-3 ғана байланысты болуы мүмкін, қалған 95% жоқ, ол ақшаға байланысты емес. Ақшаға байланысты емес. Былай түбін ақтарып қарасаңыз, жай ғана қарапайым қарым-қатынас болуы мүмкін. Өкпе-реніш болуы мүмкін. Ашу ыза болуы мүмкін, өз-өзін жек көру болуы мүмкін. Шын мен де былай ақтарып қараса, ақшаға ешқандай қатысы жоқ. Сіз қалай ойлайсыз, сіздің басыңызға түскен қазіргі проблемалар, отбасылық, жеке басыңыздың проблемалары тікелей ақшаға тәуелді ма? Егер иә десеңіз, онда сіз көп ақшадан қорқасыз. Түйсік деңгейінде, сана деңгейінде емес. Бұның барлығы түйсік деңгейінде болып жатыр, достар. Бесінші белгісі көп ақшадан қорқудың, бұл ішкі күйік. Ішкі күйік, өзін іштей жеу,
қатты өкіну және өкініш. Қатты өкіну және өкініш. Кімде осындай бар? Мысалы, бір нәрсені адам жасайды, иә? Бір нәрсеге ақшаны инвестициялайды. Ол екі оның ойлағаннан екі есе аз пайда келеді, немесе керісінше екі есе шығын көбейіп кетеді. Сол кезде сіз қатты өкінетін болсаңыз, біліңіз, сіз көп ақшадан қорқасыз. Сіз көп ақшадан қорқасыз. Бұл белгілер, сондай белгілер. Осылай сіздің ішкі түйсігіңіз сізге белгі береді. Сен көп ақшадан қорқасың, сондықтан да сенде осындай проблемалар болып жатыр деп. Түсіндіңіз ба? Түсіндіре алдым ба? Жетсе алдым ба сіздерге? Егер түсінген болсаңыз, менің сөзім сіздің санаңызға жеткен болса, бір мен миллионның арасында бағалап жіберіңіз. Міне, жалпы осындай бес белгісі бар. Сондықтан өзіңізде егер осындай бес белгілі болатын болса, немесе ішінде бір екеу болатын болса, одан құтылу керек, одан арылу керек. Окей? Егер қалай арылатын білмесеңіз, онда 25 тамызда болатын фокус тренингке қатысыңыз. Төменде нөмір қойып қойдым. 877-606-2357. Немесе 90 күндік онлайн курсқа қатысыңыз. Енді келесі шешу жолдары қандай? Жазып алыңыздар. Барлығын жазып отырыңыздар. Шешу жолдары. 5 проблеманы 3 құралмен шеше аламыз. Немесе 3 жолмен, 3 әдіспен шеше алады екеміз. Бірінші, жазып алыңыздар. Бар нәрсеңді қабылдау, несібеңді қабылдау. Бар нәрсеңді қабылдау, несібеңді қабылдау. Бұл қалай? Қалай сонда? Мен сонда өзімнің Құдайдың беріп жатқан несібесін қабылдамай жатырмын ба? Шындығында иә. Егер сіз Құдайдың беріп жатқан несібесін қабылдамасаңыз, немесе қабылдауға дайын болмасаңыз, сізге көп ақша жұқпайды. Сізге Құдай береді, бірақ сіз оған блок қойып атсыз. Жоқ деп. Неге? Өйткені қабылдай алмайсыз. Тіпті кейбір адамдар соны қабылдауға рұқсат бермейді өзіне. Қалай сонда? Вау, мен бір айда 1 миллион теңге таптым. Қалай сонда? Мүмкін емес деп өз-өзіне блок қойып тастайды. Сосын сол айдан басса ол 1 миллион табамайтын болады. Қанша тырмысса да. Сонда жағдай болды ма сіздерде? Мысалы, армандадыңыз 700 мың теңге таптыңыз, келесі айда ол кесінше төмендеп кетті. Ол дегеніміз, сіз беріп атқан несібеге өзіңіз тосқауыл қойып атсыз деген сөз. Ол дұрыс емес. Салыстырмалы түрде. Қалай біз өзіміздің беріп атқан несібемізді қабылдауымыз керек? Қалай оны қарсы алуымыз керек? Ең қарапайым жолын айтайын. Жалпы мұндай жолдарды мен 90 күндік марафонда көп бөлсемін, соның бір жолын айтайын сізге. Қарапайым жолы. Ол үшін күнде күн батпай көтерсоғам. Күн шықпай жатып, сіз тұруыңыз керек таңертең. Оны бізде шариғатта таң намаз дейді. Күн шықпай жатып сіз тұрасыз, сөйтіп дәрет аласыз. Мейлі бой дәрет алыңыз, немесе ұсыл дәрет алыңыз, айырмашылығы жоқ. Білгеніңізше дәрет алыңыз. Білмесеңіз, Google-дан теріңіз қалай дәрет алады деп. Сөйтіп, намаз оқисыз ба, оқымайсыз ба, бұл жерде қатты, бұл жерде маңызылығы жоқ, оған байланысты емес. Таңертең тұрасыз, дәретіңізді аласыз, күн шықпай жатып, сөйтіп жай ғана тілейсіз. Я Алла, бүгінгі маған беретін ырзық несібеңді мейірім махаббатпен қабыл алуға дайынмын деп Аллаху Акбар десе ұйықтайсыз. Болды. Осыны жасаңыз, нәтижесі енді білмеймін. Біреуде 10 күнде болады, біреуде 3 күнде болады, біреуде 30 күнде болады, біреуде 3 айда болады. Бірақ біліңіз, сіз егер соны айтып дұға жасайсыз, жаңа сөзді айтасыз, «Я Алла, бүгін менің тағдырыма жазған миллиондаған ырзық несібеңді, миллион доллар десеңіз де болады, ырзық несібеңді, мейір махаббатпен қабыл алуға мен дайынмын» дейсіз да, сөйтіп байлық дұғасын оқисыз, егер білсеңіз, білмесеңіз фокус тренингіне қатысыңыз, алақаныңызға үрлеп, деп, сөйтіп, аумин деп бүкіл денеңізді жаңа ысылап шығасыз, типа өзіңізге дем салған секілді, сөйтіп жатыңыз. Қаласаңыз жатыңыз, қаласаңыз ары қарай өзіңіздің ісіңізге кете бересіз. Осыны эффектіні байқау үшін, нәтижесін көру үшін тұрақты түрде 30 күн жасаңыз.
30 күн жасаңыз, кейін ары қарай өз көресіз нәтижесін. Өмір бойы істеңіз бұны. Мүмкіндігінше өмір бойы жасаңыз. Бұл бірінші жолы. Екінші жолы жазып алыңыздар. Көп ақша әкелетін табыс көздерін табу. Іздеп емес, табу. Табу керек кәдімгідей. Тауып ұстап алу керек. Оны бізде Парето әдісі дейді. Яғни 80% пайда әкелетін, 20% энергия жұмсайтын пайда көзін табу. Түсініңіз бе? Яғни фокусты соған аудару керек сізге. 80% пайда әкелетін, 20% энергия жұмсайтын пайда көзін табу. Фокусты соған аударасыз. Бұл екінші жолы. Оны қалай жасау керек? Қалай жасауға болады? Оны мен 25 тамызда фокус тренингінде егжей-тегжей түсіндіремін. Егжей-тегжей түсіндіремін. Немесе, дәл қазір не істей аласыз? Дәл қазір Google-ға тересіз, немесе осы YouTube-қа да терсеңіз болады. Парето заңы. Немесе Парето әдісі. Қазақша жазыңыз, қазақша шықпаса орысша жазыңыз. Түсінді ғой. Келесі үшінші шешу жолдары, үшінші көп ақшаны шақыруға септік жасайтын, көп ақшадан қорықпауға көмектесетін үшінші жолы, ол өз жолымен жүру. Немесе өз икигайыңды табу. Енді шығыс философиясы бар, икигай деген нәрсе бар. Яғни өзіңнің жолыңды табу, өзіңнің рельсіңді табу дейді, өзіңнің миссияңды анықтау ғой былайша айтқанда. Сіз бір сұраққа мықты жауап беруіңіз керек. Мықты емес, нақты жауап беруіңіз керек. Мен не үшін өмір сүремін? Мен не үшін өмір сүремін? Осы сұрақты күнде таңертең тұрғанда сұрақ қойыңыз. Мен бүгін не үшін өмір сүремін? Не үшін мен мынау өмірге келдім деп. Жай ғана сұрақ қоясыз, болды. Осы сұрақты күнде қоя беріңіз. Жауапты іздемейсіз. Жай ғана өзіңізге сұрақ қоясыз. Мысалы, Алмас, сен не үшін өмір сүріп жатсың? Не үшін өмірге келдің? Ерте ме кеш пе бір күні жауап топ етіп түседі. Жүрекке түседі. Сол жүрекке түскен жауап бұл сіздің миссияңыз, сіздің икигайыңыз. Міне осы жолды ұстанып, өзіңіздің сол жолыңызды ұстанып, соны бағатын болсаңыз, сіз көп ақшадан қорықпайсыз. Неге олай болады? Неге не үшін адам өзін жолын тапқанда көп ақшадан қорықпайды? Өйткені ол ақшаға тәуелді болмайды ол кезде. Адам ақшаға тәуелді болғанда ғана ол көп ақшадан қорқады. Неге? Өйткені көп ақшаны жоғалтып алса, ода стресс, депрессия, тіпті өмір сүруге деген мүлдем құлшынысы болмауы мүмкін. Сондықтан оның түйсігі көп ақшадан қорғайды. Қорғаудың ең оңай амалы қорқыту. Түсінікті ғой? Біз мысалы баланы қорқытамыз ғой. Ит істеп алады. Қолын сындырасың. Қолыңды кесіп аласың. Жаман болады, барма деп. Бабай бар. Солай біз қорқытамыз. Не мақсатта? Оны қорғау үшін. Біздің түйсігімізді де сол программаны іске қосады. Егер бізді бір нәрседен қорғайтын болса, қорқынышты тудырады. Сөйтіп автомат түрде көп ақшадан қорғаудың амалы қорқыту. Окей? Түсіндір алдым ба? Бүгінгі сабақты қаншаға бағалайсыздар? 1 мен миллионның арасынан бағалап жеріңіздер. Және міндетті түрде өздеріңіздің достарыңызбен, ағайын туысқандарыңызбен, көршіңізбен барып бөлісіңіз. Көп ақшадан қорқасың ба? Білмеймін, жоқ, мүмкін десе, ендеше тексеріп көр. Мына видеоны көр, Алмас ақынның видеосын. Сол жерде сен білесің деңіз. Құдайға шүкір, бүгін мен 20 минутта бітірдім сабағымда. Алла берекесін арттырсын. Түйіндейік. Көп ақшадан қорықпаудың үш жолы бар дедім. Көп ақшадан қорықпау үшін, және көп ақша сізге жұғу үшін үш амал жасау керек. Бірінші, бар нәрсеңді қабылдау. Алланың сізге беріп атқан несібесін мейір махаббатпен қабылдау. Екінші, көп ақша әкелетін табыс көздерін табу. Фокусты соған аудару, зейінді соған аудару. Үшінші, өз жолыңмен жүру, икигайыңды табу, өзіңнің миссияңды анықтау, құрастыру.
бар жоғы осы ғана достар. Егер сізге осы айтылған дүниелер қиын болып көрінсе, немесе қалай жасауды білмесеңіз, онда Go 90 күн марафон, немесе Go Focus Training. Әзірге Focus Training-тен бастаңыз. Бүгін 22-ші тамыз сағат түнгі 12-ге дейін жеңілдік болады. 5000 орнына 3000 теңге, 10000 орнына 8000 теңге қатыса аласыздар. Жіберіп алыңыздар мүмкіндікті достар. Төменде нөмір тұр, 877-606-2357. Ал егер сіз бұл видеоны 2 айдан кейін көріп атқан болсаңыз, еш нәрсе етпейді. Сол кезде де осы нөмірге хабарласып, келесі фокус тренингке тіркелуіңізге болады. Әрбір 2 апта сайын, құдай қаласа, біз осы тренингті өткіземіз. Әр тренингте әр түрлі құралдар беремін. Сондықтан кемінде 10 сол фокус тренингке қатысып шығыңыз. Қайталаған сайын сіз көп нәрсені үйренесіз, сіңдіресіз. Оның үстіне білесіз ба? Бізде көбімізде қаржылық сауаттылық өте төмен. Көтеруіміз керек барынша. Бар жоқ 3 мың теңге, 3 мың теңге не ол? Шыны керек, мен өте арзан баға әдейі беріп атырмын, бірақ болашақта бұл қымбаттайды. Арзан кезінде қатысып алыңыздар. Жақсы, енді ары қарай 20 минуттың көлемінде, ары кетсе 30 минутте есептеп отырмын, сіздердің сұрақтарыңызға жауап берейін. Кеттік. Кімде қандай сұрақтар туындады? Қалыңыз қалай алмасын, қалым жақсы. Біріншісі қандай аффирмация айтса болады дейді. Аффирмацияға байланысты миллион шақыратын аффирмация деген видео бар. Осы видеоның алдында түсіргенін YouTube каналында, YouTube каналыма тіркеліп қойыңыз. Алмас Ақын деп тересіз. Подписация, колокольчикті басып қойыңыз. Сұныңыз ба? Сонда бірінші болып сіз көресіз видеоларымды. Және Инстаграмға тіркеліп қойыңыз. Алмас Ақын деп латынша жазып. Және Телеграм каналыма тіркеліп қойыңыз. Жан әлеміне саяхат. Жан әлеміне саяхат деп терсеңіз. Немесе YouTube-тағы кесілген видеоның астын қарасаңыз, сол жерде сілтемесі тұрады. Инстаграмға сілтеме, Телеграмға сілтеме, Фейсбукке, ВКонтактіге сілтеме. Солардың қайсында барсыз, соны шертіңізді тіркеліп қойыңыз. Телеграм каналыма міндетті түрде тіркеліп қойыңыз. Ол жерде мен медитацияларды беремін, медитацияларды. Және осы видеолардың аудио нұсқасын салып отырамын. Сонда сіз үйде, немесе жолда, жұмысқа бара жатып келе жатып, тыңдай аласыз. Окей? Бағасы қанша болады ол кезде дейді. Бүгін түнгі 12-ге дейін жеңілдікпен, одан кейін онлайн 5000, офлайн 10000 теңге. Алматы қаласында болсаңыз, міндетті түрде келіп қатысыңыз. Келіп қатысқанның бәрібір онлайн қатысқаннан бөлекше болады, энергетика болады, аура болады. Сетевоймен айналысуға бола ма дейді? Болады. Ең бастысы ол компанияның беріп атқан өнімі, қызметі сапалы болса, халыққа пайдасы тисе болды. Қандай әдіс? Паретто әдісі. Паретто заңы деп жазсаңыз болады. Google-ға тестеңіз шығады. Мен YouTube-та канал ашып видеолар салып едім дейді. Иә. Енді ақша жоғалтып алдым, не істеймін дейді. Енді түйсіктен сұрап көріңіз. Не үшін мен ақшамды жоғалттым? Не үшін мен ақша жоғалтып жатырмын? Сіз мүмкін қорқыныш бар шығар. Көп ақшадан қорқу. Сол нәрсе осы нәрсеге алып келуі мүмкін. Сонан кейін адам көп ақшадан қорқатын болса, қарыз сұраушылар көбейеді. Неге? Өйткені сіздің ішкі түйсігіңіз сол көп ақшадан құтылудың жолдарын іздей бастайды да, қарыз сұраушыларды көбейтеді, немесе ақшаны ұмытып кетесіз бір жерде, немесе ұрыларды тарта бастайды. Неге? Өйткені сіз өзіңіз ақшадан қорқып тұрсыз ғой. Мен де ұйқы келмей жүр, 5 күндей болды дейді. Неден келмей жүр? Ұйқымыз. Қалай құтыламыз ақшадан қорқыныштан? Жаңа айтып өттім. Үш жолын айтып өттім. Сол үш жолын жасаңыз бүгіннен бастап. Ең жақсы, егер түсінбесеңіз, фокус тренингке қатысыңызшы. Сол жақта біз сол қорқыныштан, қорқыныш болса қорқыныш, қандай ақша блогы бар,
соны өзіңіз анықтайсыз, сөйтіп өзіңіз шешесіз, құдай қаласа. Фокус тренинг не береді, не үйренуге болады? Ол жерде сіз табысты екі есе көбейтудің жолын үйренесіз. 100 мың болса қалай 200 мың жасауға болады, 300 мың болса қалай 600 мың жасауға болады. Және осы тренингте, осы кезек тренингте мен миллионға жетудің механизм көрсетемін сіздерге. Қалай ертеме кеш миллионға, айлық табысты миллионға жеткізуге болады. Жер алмаңыз. Бүгін 3000 теңгемен қосыласыз. Бүгін 22-ші тамыз, 12-ге дейін. Түнгі 12-ге дейін. Ақшаға деген қорқынышты қалай жеңсем болады? Жеңу керек емес, күресудің керек емес. Естеріңізде болсын. Күреспеңіздер. Мысалы айтады, мен адамнан құтылғым келеді, немесе ұмытқым келеді, немесе мына қорқынышты жеңгім келеді дейді. Ол дұрыс емес. Ниеттің өзі дұрыс емес болып тұр. Өйткені сіз қорқынышпен күрескен сайын ол күшейе түседі. Түсініңіз бе? Ол сіздің энергияңызды алып жатыр ғой, ол күшейе түседі одан сайын. Одан қайта ол қорқыныш қашан сізде пайда болды? Анаңыздың құрсағында ма? 3 жасыңызда ма? 7 жасыңызда ма? 13 жасыңызда ма? 20 жасыңызда ма? Ең бірінші рет қашан қорықтыңыз? Соны табу керек. Соны алып тастау керек сізден. Алыстаудың механизмін мен 90 күндік марафонда үйретемін. Кез келген қорқыныштан арудың медитациясы бар. 90 күндікке жазылыңыз, екінші айында үйренесіз, білесіз, ары қарай біреуге де үйрете аласыз. Күшті түсіндіресіз, кеше тіркелдім. Алла берекесін арттырсын. Аффирмация тым ұзақ айта алмай жүрмін дейді. Ұзақ айтудың керек емес, күніне бір 10 рет айтыңыз жетеді. Түске дейін 10 рет, түстен кейін 10 рет. 1 миллион доллар дейді. Тамаша, Камшат ханым, аффирмация, қаржылық сауаттылық ашу үшін қандай кітаптар оқуға болады дейді. Кітаптер дейсіз бе? Бодо Шефердің кітабын оқыңыз. Сосын Саид Мұрат Давлатовтың кітабын оқыңыз. Сосын Шамиль Алеудинфтің «Деньги под контроль», немесе «Подсознательный бедность и богатство» деген бар. Немесе осы кітаптерді әзірге оқысаңыз болады. Қайсысы бар, содан бастай берсеңізші сізде. Жақсымыз. Сосын менің YouTube каналымдағы осыған дейінгі видеоларды көріңіз. Саламатса, фокус тренингке қандай тақырыпта өтеді? Фокус тренингтің тақырыбы табысты екі еселеу. Болды. Табысты екі еселеу. Және миллионға жету. Табысты екі еселей отырып, миллионға жету. Қорқынышты қандай аффирмация болады? Қорқынышты аффирмациямен жеңе алмайсыз. Жеңе алмайсыз емес, құтыла алмайсыз. Аффирмация уақытша ғана әсер етеді қорқынышқа. Ең жақсы оны трансформациялау керек. Қорқыныш ол негативті эмоция, оны қуанышқа, позитивке ауыстыру керек. Түйсікпен жұмыс жасап үйренесіз дейді. Дұрыс айтады Әсем ханым. Әсем ханым бізде екінші рет тіркелді, фокусқа. Бізде фокус тренингіне екінші рет, үшінші рет тіркеліп жатқан адамдар бар. Неге олай жасайды олар? Өйткені түсінді, әр тренингте әр түрлі нәрсе алатынын. Бүгін тренингке жеңілдікпен тіркеудің соңғы күні. Дұрыс айтады Камшат ханым. Мен түйсікпен байланысқа шыға алмадым, не істеймін? Фокус тренингке қатыстым. Так. Сіз қанша рет қайталадыңыз? Сіз қанша рет жасадыңыз? Негізінде түйсікке байланысқа шығасыз, бірақ сіз оны сезбеуіңіз мүмкін. Ол кезде сізге тәжірибе керек. Түсіңіз ба? Мысалы, менің өзім 3 күнде зорға шыққам. Бізде супер куратор бар, Аида ханым. Достық форумда көрдіңіздер ғой, бірінші болып шыққан. Сол кісі 90 күннен кейін байланысқа шыққан түйсігімен. Шындығында біз байланыстамыз негізінде түйсікпен, бірақ сана деңгейінде сигналдарды сезбейміз. Түсіңіз ба? Сол үшін сізге таңертең қайталау керек осы нәрсені. Ең жақсы 90 күндік онлайн курсқа қатысыңыз. Және келесі фокусқа да қатысыңыз. Телеграм ақылы ма дейді? Жоқ, телеграм тегін. Ақша жоғалтып алдым, не істеуге болады дейді. Сабағын аласыз. Қандай сабақ үйретіп жатыр сізге бұл ситуация? Түйсігіңізден сұрап көріңіз, не үшін маған ақша жоғалту керек болды? Маған қандай сабақ үйретіп жатыр бұл ситуация?
Менде ақша мүлдем жиналмайды. Не себеп екен? Бәрі мені таңырқайды. Не үшін екен білмеймін. Бәрі айтады, көз тиген деп айтады дейді. Жоқ, көз тимеген сізге. Сізде мақсат жоқ қой. Жеке өзіңіздің басыңызға, жеке басыңызға сәйкес мақсатыңыз жоқ. Ақшаны не үшін қолдайды білмейсіз. Не үшін керек сізге ақша? Екінші, пайданы қалай табамыз дейді. Қандай пайданы? Яғни табыс көздерін, иә, табыс көздерін әлде қалай? Сұрақ түсініксіз кішкене. Түйсікпен байланысқа шыға алмай жүрмін, не істеуге болады дейді. 90 күн онлайн курсқа қатысыңыз, сол жерде үйренесіз. Керемет, келіп қатысқан, дұрыс айтасыз. Офлайн қашан болады дейді? Онлайн да офлайн да 25 тамызда. Таңғы 10 мен түскі 3-ке дейін. Так, 41-ші топтағы Шынар ханым, сіз жаңа бір сұрақ қойдыңыз, иә? Аха, сіздер нешінші күн келдіңіз? Сіздер 10-шы күнге келді ғой, деймін сіздерде. Сіздер енді бастап жатсыздар ғой. 3-ші айда қаржылық сауаттылыққа байланысты сабақтар болады. Оған дейін сіз іштегі басқа да блоктарды анықтап, соларды шешіп алыңыз. Бұл бір. Екіншіден, түйсікпен дұрыс байланысқа шығуды, түйсікті тыңдауды үйреніңіз. Бұл өте маңызды. Көп адамдар түйсікке байланысқа шығады, бірақ тыңдамайды. Түйсік айтады оған, былай жаса, былай істе, мына жаққа барма деп, бірақ тыңдамайды. Тыңдамағаннан кейін басына таяқ болып тиеді. Сосын келесі ол түйсігі оған айтпайды. Неге? Өйткені ол бәрі тыңдамайды. Мен YouTube каналын ашып едім, видео салдым, барлығы жамандап, анам әкем не керек, керек емес, қарсы шығып жатыр десем болады дейді. Ішер сетпейді. Сонда сіз бұл жерде тағы да бір блок танытуға болады. Сіз біреу үшін жасап жатырсыз ол нәрсені. Өзіңіз үшін емес, біреу үшін жасап жатырсыз. Бірінші себебі осы болуы мүмкін. Екінші себебі сіз не үшін жасап жатқанын білмейсіз бұл нәрсені. Түпкі себебі не үшін? Не үшін сіз оны жасап жатырсыз? Не үшін сіз ол видеоны салып жатырсыз? Ішкі түйсіктен сұрау деген қандай, түсіндіріп беріңізші дейді. Ол жайлы мен YouTube каналында түйсіктің қызметтері деген сабағым бар. Соны көріп шығыңыз. Сол жерде мен егжей-тегжей түсіндіремін. Тікелей эфир жоқ, күнде болмайды. Мен алдын ала сториске салып отырамын. 3 сағат, 2 сағат қалған кезде салып отырамын. Бүгін енді жарты сағат қалғанда салдым. Үлгермей қалдым. Сондықтан стористерімді қарап отырыңыздар. Инстаграмда. Саламатсыз ба, Телеграм каналына қалай тіркелуге болады? Телеграм каналына тіркелу үшін YouTube-тағы соңғы видеолардың астында сілтеме тұрады. Телеграм каналға шертесіз, тікелей менің каналыма түсесіз. Присоединиться дегенді басасыз, болды, менің каналыма тіркелесіз. Құдайға шүкір, қазір 3200-ден асты адамдар. Сіз тіркелсеңіз 5000 боламыз. Әмин, неден қашсам сол алдымнан шығады. Иә, дәл солай. Адам неден қашады, сол алдынан шығады. Сондықтан қашуды керек емес. Керісінше қарама қарсы жүруді үйреніңіз, кішкене батыл болыңыз, сөйтіп сабақ алыңыз. Түсіндірген сайын ажарыңыз нұрланып тұр. Көп рахмет. Әмин, рахмет сізге де. Алмас мырза, қалайсыз? 1,5 миллион теңгеге не бизнес бастауға болады? Негізі бұл дұрыс емес сұрақ. Мынандай ақшам бар, не істесем болады? Ол дұрыс емес сұрақ. Ең жақсы сіз фокусты қандай кәсіп маған пайда әкеледі, сонда сұрақты қойыңыз. Маған именно сізге, сіз үшін қандай кәсіпті бастасам, қандай саланы қолға алсам маған көбірек пайда алып келеді. Ол үшін сіз өзіңіздің салаңызды табуыңыз керек та, яғни өзіңіздің жолыңызды табуыңыз керек. Сіз нені жақсы білесіз, нені жақсы көресіз, азынан кешке дейін энергияңызды, уақытыңызды беруге дайынсыз. Сол салаға уақытыңыз бен ресурсыңызды инвестициялағаныңыз дұрыс. Аз-аздан
жасаған дұрыс. Басында 50 000 теңге, 100 000 теңге сөйтіп салып салып, егер шынымен де сол сала сізге пайда әкеліп жатса, онда жаймен жаймен соны дамытыңыз. Менің айлығым 60 000 теңге, жақсы, тамаша. Кейбіреулерде 3 000 теңге. Қарызым көп, құтыла алмаймын, не істеймін білмеймін дейді. Алдыңғы сабақтарды қарап шығыңыз, өте көп лайфхактар бергенмін. Түсінбесеңіз фокус тренингіне қатысыңыз, осы басыңызға түскен қарыздың түпкі себебін анықтап трансформациялайсыз. Өйткені түпкі себебін жоймағанша бұл қарыздан құтылу өте қиын. Бүгін ақша санайтын күн басталады. Дұрыс, бүгін күн батқаннан кейін ақша санау керек. Менің аяғыма не дейді, тырчина берді, ауыр нәрсе түсіп кетіп, содан гипс салды, содан бастап ұйқым келмей жүр, аяғым 14-ден сынды дейді. Енді сұрағыңыз қандай? Фобияларым өте көп. Қараңғыдан кешке магазинге шығудан, подъезден, өзіммен кетіп бара жатқан ер адамдардан, жыланнан, айта берсем көп. Фобияларымды қалай жеңуге болады? Қорқыныш қой мынаның барлығы негізі. Қорқыныш. 90 күндік онлайн курсқа қатысыңыз, екінші дистанциясында шешесіз. Жұмыс істемеймін дейді. Не үшін жұмыс істемейсіз? Жолдасыңнан көп ақша табуына қалай ықпал ете аламын дейді. Жолдасыңыздың көп ақша табуына қалай ықпал ете аласыз? Оған ақша және махаббат энергиясын беріп отыру керек. Ақша энергиясын қалай бересіз? Арқасын сипап отырып, сенің қолыңнан барлық нәрсе келеді, мен саған сенемін деп айтасыз. Махаббат энергиясын қалай бересіз? Оны мен 90 күндік онлайн курсты үйретемін. Махаббат энергиясын беру үшін сіз ең алдымен оны өзіңізге толтыруыңыз керек. Егер өзіңізге оны толтыра алмасаңыз, сіз жолдасыңызға оны бере алмайсыз. Осы екі энергия жолдасыңызды 7 есе өзінің потенциалын 7 есе көбейтуге көмектеседі. Септік жасайды, былайша айтқанда. Дауысыңызда, сөйлеу мәнеріңізде жағымды, рахмет сізге. Бүгін сіз мені жақсы мақтадыңыз, рахмет. Алла берекесін арттырсын. Мен стоматологтан қатты қорқамын. Осы 2 жыл болды, бұрын қорықпайтын едім дейді. Қорықпаңыз. Сол стоматологтан рахат алыңыз, ләззат алыңыз. 90 күндік марафонда онлайн қатысамыз ба? Егер Алматы қаласынан болмасақ дейді. 90 күндік марафон бұл онлайн курс, достар. Онлайн. Келіп қатыспайсыз. Өзіңіздің қалаңызда, ауылыңызда, мемлекетіңізде қатыса бересіз. Алмас, визуализация қалай жасатуға болады? Және ол не нәрсе? Ол үшін сіз браузерге кіресіз, Google-ға кіресіз, сөйтіп сол жаққа жазасыз. Что такое визуализация? Визуализация деген не? Сол жерде 2 секундта жауап келеді. 3000 теңге сабағыңызға бүгін үлгереміз бе? Үлгересіз түнгі 12-ге дейін. Төменде нөмір тұр, осы нөмірге WhatsApp-қа жазсаңыз, толық ақпарат жетеді. Динара ханым, 877-606-2357. Оңай нөмір ғой, 707 түсінікті, 606 түсінікті, 2357. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз. Бүгін не сабақ басталады дейді? Фокус тренинг неше күн болады? Фокус тренинг ол бір күндік тренинг, 5 сағат болады. Келесі. Мысалы, мен бір зат сатқым келді. Алушы менің айтқан бағамы келісе ме жоқ па деген ой мені мазалайды. Қымбат айтып қойдым ба деген қорқыныш болады менде. Неге дейді? Бұл жерде ең бірінші себебі сіз өзіңізді бағаламай отырсыз. Өзіңізді, затыңызды, қызметіңізді, уақытыңызды, энергияңызды бағаламай отырсыз деген сөз. Бағаны бере алмай отырсыз. Басында ол болатын қалыпты жағдай, ол менде де болған. Мен де өзімнің қызметіме қанша баға қоямын деп біраз ойланғам, толғанғамын. Сондықтан сіз бірінші зерттеңіз. Сол затты басқалар қаншадан сатып жатыр. Және звандап көріңіз. Қызметтерін тексеріп көріңіз. Қандай қызмет кіреді сол бағаға. Сөйтіп сіз де соны жасаңыз, сол бағаны қойыңыз болды.
үшінші рет қатысып жатырмын дейді Әсем ханым. Бәрекелді. Түп сананы қалай тазартуға болады? Түп сананы тазарту үшін ең бірінші сіз сол түпкі санамен байланыс жасауды үйренуіңіз керек, және солағы блоктарды анықтауды үйренуіңіз керек. Одан кейін сабақ алуды үйрену керек, одан кейін жіберуді үйрену керек. Осы төрт қадам. Қалай жасауды білмесеңіз 90 күндік онлайн курсқа қатысыңыз. Мен медитация жасап жатырмын, көп ақшаны түйіске енгізу үшін не істеу керек? Оны алдыңғы сабақта айтып өттім. Алдыңғы сабақта айтып өттім осыны. Бәрекелді, міне үшінші рет қатысайын деп жатырмын дейді Ахиллес деген кісі. Мен сіздің сананың қоқысын тазалау деген видеоңызды 4 күн болды жасап жатырмын. Сізге Алла разы болсын. Әмин. Рахмет, салтанат ханым. Сізді Алланың өзі жіберді деп ойлаймын дейді. Иә, сіздің ішкі түйсігіңіз жай ғана алып келді да осы нәрсеге. Мен тек қана себепкермін. Сондықтан бірінші Аллаға, одан кейін өзіңізге, түйсігіңізге рахмет айтыңыз, және маған да рахмет айтып қойыңыз. Сіз басқа қалаға келмейсіз бе дейді. Иә, басқа қалаға барамыз. Күзден бастап Құдай қаласа дайын болыңыз. Мүмкін сіздің қалаңызға барып қаламыз. Түйсік деген интуиция, достар. Жалпы сана бар, одан кейін одан төмен түпкі сана бар, немесе бейсана дейді, одан кейін одан төмен түйсік деген бар. Қарыздан құтылу үшін қандай аффирмация айтсақ болады? Алдыңғы сабақта айтылған. Бірақ қарыздан құтылудың аффирмациясы жоқ, достар. Қарыздан құтылудың аффирмациясы дегенді егер бар деп санасаңыз, маған айтып көріңіз, мен өзім жаңағыдай сараптап көрейін, шынымен де ол қарыздан құтылуға әсер етеді ме, етпейді ме. Қарыздан құтылудың жолын іздеген сайын адам қарызға бата түседі. Сол себепті сіз қарыздан құтылудың жолын емес, табысты көбейтудің жолын іздеңіз. Дәл осыны біз фокус деген тренингте үйретеміз. Яғни фокуста, назарда, зейінді қарыздан құтылуға емес, табысты есейтуге бағыттаймыз. Я Алматыда болады фокус тренинг. Менің ұйқым келмей жүр, неге аяғым сынғанын бері. Қазір мен сіздің ішкі түйсігіңізге байланысқа шығып сұрап көрейін. Атыңыз кім? Бағдат Әлімбек. Бағдат Әлімбектің ішкі түйсігі маған жауап бер. Не үшін сен Бағдат Әлімбектің аяғын сындырудың жолдарын ұйымдастырдың? Так. Әзіл достар. Мен олай жасамаймын, жай сізбен әзілдесіп жатырмын. Сіз оны өзіңіз білесіз, мен білмеймін. Мен көріпкел емеспін, мен балгер емеспін. Мен сіздің тамырыңызды ұстап біліп бере алмаймын. Сіз тек қана өзіңізден сұрап біле аласыз, өзіңіздің түйсігіңізден сұрап біле аласыз. Окей? Алматыда қай жерінде дейді? Төменде нөмір тұр, соған жазыңыз, біз толық ақпарат береміз. Сіздің сабағыңызға қатысқым келеді, бірақ ақшам болмай қатыса алмай жүрмін. Ниет қыла беріңіз және түйсігіңізге бұйымдар жасаңыз. Мен бұрын жақсы жинайтынмын ақшаны, 3000 жоғалтып алданып қалдым. Содан кейін мүлдем ақша жиналмай қалды. Иә, өйткені сіз сабағын алмағансыз сол ситуациядан. Содан кейін сіздің ішкі түйсігіңізге программа орнатылып кетті. Егер сен көп ақша жинасаң, оны жоғалтып аласың деп. Жоғалтып алудың алдын алудың жолы ақша жинатқызбау. 41-ші топтан 8-ші сабақ, 2-ші демалыс күн дейді. Міне, тамаша. Рахмет, Кәмшат ханым. Фокус тренинг бағасы неше дейді? Айтып өттім. Бүгін жеңілдікпен 3000 теңге онлайн, офлайн 8000 теңге. 12-ден кейін онлайн 5000, офлайн 10000 теңге болады. Уалейкум ассалам. Бізде қанша уақыт бар? Бізде уақыт бар. Кеу, менде жұмыс істегенін қалайды, қалай түсіндіремін сен істеуін керектігін дейді. Онта мен айтып өттім алдыңғы сабақта. 41-ші топ 8-ші күнге келдік. Бәрекелді. Бірінші күннен қатысқанын марафонға күнде ақшалы болып сыйлықтар алып жүрмін дейді. Вау, керемет қой. Алла берекесін арттырсын, Әсем ханым. Бірінші өзімізді қабылдау керек екенбіз. Дұрыс. Алмас мырза, рахмет. Ас болсын деп қояды дейді. Үйімді сатуға қойдым, өтпей тұр дейді. Енді сатқыңыз келмей тұр ғой сіз.
Менде бармын Телеграмда, тамаша. Жазып қойыңызшы Телеграмның несін. Кім менің Телеграм каналымды біледі? t.me/жан әлемі. Кім біледі? Жазыңыздаршы мына жерге. Білмейтін кісілер өздеріне скриншот қылып жасап алсын. Келесі марафон жайлы айтыңызшы, қашан бағасы дейді. Келесі марафон 29 тамызда басталады, тіркеу басталды. Толық ақпарат жібересіз өзіңіз жайлы, аты жөніңізді, электрондық поштаңызды, және бір айға 17500 теңге деген чекті жібересіз, немесе 3 айға 45 мың теңге. Ал егер фокус тренингке қатыссаңыз, сіз ай сайын 15 мың теңгеден төлейтін боласыз. 17500 емес, 15 мың теңге төлейтін боласыз осы 42 топқа. Сондай жеңілдігіңіз бар, достар. Сіз бизнес басуда Ахметбек ағайда оқыдыңыз ба деді. Иә, ол кісіде мен оқыдым. Үшінші ағымда оқыдым мен. Ең алғашқы түлектеріміз. Ол кезде адамдар өте аз болды, қазіргідей емес. Ол кісіге рахмет. Сату өнерін мықты үйретеді бұл кісі. Сату өнерін білмесеңіз, барыңыздар. Үйретеді сіздерге сатудың қырсырларын. Мен Алтынай ханымның күйеуі едім, есім Батырбек деді. Бәрекелді Батырбек, өте ризамын сізге. Кішірек кезінде аша жоғалтып ата анам дейді. Міне көріңізді, шығып жатыр блогтар. Бизнес сауат жайлы не айта аласыз дейді. Білмейді екен бұл нәрсені. Әзірге айлығым 120 мың теңге, қалай көбейтсем болады дейді. Фокус деген тренингке қатысыңыз. Неге бүгін ақша санау керек? Оны біз фокус тренингте айтамыз, достар. Не үшін бүгін күн батқаннан кейін, жұма күні күн батқанға дейін ақша санау керек екен, және оны қалай санау керек екен, ертең фокус тренингте айтамыз. Мен түйсікпен байланысқа шыға алмай жатырмын дейді. Үйрену керек, механизмді үйрену керек. Валерий Синельниковтың «Возлюби болезнь свою» деген кітап бар, соны оқыңыз. Сол жерде механизмді үйретеді. Түсініңіз ба? Түйсікпен байланысқа шығу деген сөз өзімді тыңдай алуы, былайша айтқанда. Сіз жетісайдан боласыз ба? Жетісайдың өзінен емес, жетісайға жетпей Киров деген бар. Кировтың ар жағында Винсовхоз деген бар ауыл. Қазір Абай ауылдық округі болды. Сол жерде мен туып өскен жерім. Жүзім совхоза. Мен көпшілік ортадан қорқамын ән айтудан дейді. 90-ға болған курсқа қатысыңыз. Мен медитацияға кіре алмаймын. Неге дейді? Ешнәрсе етпейді. Бірден бола бермейді адамдарда. Менің өзімде де сондай болған, уайым демеңіз. Мен де сіздей болғанмын. Әсте-әсте болады. Мен көп ойланамын. Неге дейді? Не үшін адам ойланады? Мүмкін не үшін сіз сол ойларды ойлайсыз? Сол сұрақты өзіңіз сұрап көріңіз. Не үшін мен мына ойларды ойлай беремін? Иә? Аффирмация жайлы айтыңызшы. Өткен сабақ мен жақсылап тұрып айтып бердім, көріңіз. Миллион шақыратын аффирмация жайлы. Медитация болмай жатыр. Ешнәрсе етпейді, әсте-әсте үйренесіз. Саламатсыз, алмасыз, сізге алғысым шексіз, ризамын. Алла нұр жаусын. Амин. Амин, амин. Сізге де нұр жаусын. Балам 70-дегі кемпірлерге қатысуға бола ма дейді. Әрине болады. Бізде 72 жастағы, 80 жастағы әжелеріміз, апаларымыз, аталарымыз қатысып жатыр. Марафонға қатысып жатыр. Мен ала алмай жүрген миллион ақшамды алдым. О, міне, құттықтаймыз. Бәрекелді Әсем ханым, мен енді естіп отырмын сізден. Фокус тренингке қатысу арқылы дейді. Нәтижесін көріп отырсыз. Міне, тірі нәтиже. Мен Әсем ханымға айтып қойғанмын, алдында звондап, бүгін тікелей эфирге шығамын, сол кезде осы нәрсені айтыңыз деп. Әсем ханым, рахмет, бәрі жоспар бойынша болып жатыр, рахмет. Мен түйсікпен байланысқа шыға алмай жатырмын дейді. Ешнәрсе етпейді, ешнәрсе етпейді, бәрі әсте-әсте болады. Жандарым ау, бәрі әсте-әсте болады. Бірден жаңағыдай супер-пупер нәтиже алып кетем деген ондай үміттенбей ақ қойыңыздар, күтпей ақ та қойыңыздар. Бәрі әсте-әсте болады. Ең басты процесс. Нәтиже емес. Процесс. Фокусты процеске аударыңыз. Медитацияға дұрыс түсе алмай жүрмін. Бүгіде олар кедергі дейді. Стакандағы су техникасы армандарды орындайды деген қаншалықты шындыққа жанасама дейді.
Енді стакан техникасын мен өзім жасап көрген жоқпын. Сондықтан мен жасап көрмегеннен кейін оны айта алмаймын, былайша айтқанда. Мен тек қана өзімнің жасап көрген, тәжірибе жасаған, пайдасын көрген дүниелерді ғана айтамын сіздерге. Пайдасын көрмесем, нәтижесі болмаса, ол заттарды мен ешқашан сіздерге айтпаймын. Егер мен бір нәрсе айтқан болсам, біліңіз, мен оны өзім жасап көрдім және нәтижесін көрдім. Содан кейін сізге айтып жатырмын. Ал мына техниканы мен жасап көрген жоқпын. Сондықтан айта алмаймын сізге. Оны жасап көрген адамдардан сұраңыз. Кім жасап көрді? Кім жасап көрді? Плюс қойыңыздар. Сөйтіп плюс қойған адамға дайректке жазыңыз. Так, мен көп ақшадан қорқады екенмін. Өткенде Ташкентке барғанда 1 миллион 600 мың сомды санауға қорқыныш болды. Сом ғой бұл. Теңге емес. Қателесіп кетемін бе деп сатушыға санап ал дедім. Бұл дұрыс емес екенін білемін. Қалай күресемін дейді. Күреспеңіз, айналайын. Күреспеңізші, достар. Өтініш, күреспеңіздерші. Қорқынышпен, тасап кеткен жігітіңізбен, немесе ажырасып кеткен әйеліңізбен күреспеңіздер. Күреспеңіздер. Ренішпен, өкпемен күреспеңіздер. Күрескен сайын, оны ұмытуға тырысқан сайын, сіз түңіле бересіз, депрессияға түсе бересіз, өзіңіз жоғалта бересіз. Стоп, бүгінен бастап стоп деңіз. Мен ешкіммен күреспеймін, ешнәрсемен күреспеймін. Бүгінен бастап мен сабақ алуды үйренемін. Яғни ол адамнан, сол ситуациядан, немесе сол бір, білмеймін, қорқыныш болсын, оның барлығы сізге сабақ үйретіп жатыр. Өмір дейміз бе, Алла дейміз бе, сізге сабақ үйретіп жатыр. Сол сабақты алмайынша ол нәрсе кетпейді. Сондықтан сабақ алуды үйреніңіз дегенім осы. Білмесеңіз 90-ын онлайн курсқа қатысыңыз. Үйретеміз. Менде ақша болмағасын, сіздің сабақтарыңызды YouTube-тан қарап өзіме білім алып жатырмын. Арманым сіздің тікелей қатысу дейді. Дұрыс. Ниет қыла беріңіз. Сол ниетіне жететін адамдар бар. Айнор ханым бізде супер кураторлардың бірі. Мен іштей сеземін, жолдасым ақшаны оңға солға шашып жүр. Өзі солай сезінеді. Өзі солай сезінеді да. Енді күйеуіңіздің сезатқан дүниесін сіз сезіп жатсыз. Я, ол дұрыс. Неге өйткені сіз екеуіңіз түйсік деңгейінде байланыстасыздар. Сондықтан сіз күйеуіңіздің түйсігіңізден сұрасаңыз болады. Енді күйеуіңіз әлі білмейді ол нәрсені. Не үшін менің күйеуім ақшасын оңға да солға да шашып жатыр? Жауабын аласыз. Сөйтіп сол тақырыпта күйеуіңізбен ашылып сөйлесіп көріңіз. Ана мысалы американдық мультфильмдерде айтады ғой. Давайте поговорим о твоих чувствах деп. Сенің сезімдерің жайлы сөйлесейікші дейді. Көрдіңіз ба? Бұл неге олай айтады? Өйткені адамдар бір жерінде бір орысшаны зажим дейді ғой. Сондай бір түйсік деңгейінде бір сезімдер, эмоциялар бір жерде бітіп блок боп жиналып қалады. Сонда ана адам өзінің сол бір айтылмаған, ішінде қалып кеткен сезімін сыртқа шығарған кезде ана адам блогын шешеді екен. Жай ғана қарапайым дұрыс сөйлесу арқылы сіз бір-біріңіздің блоктарыңызды шешесіздер. Жасап көріңіз. YouTube-тан қалай іздеймін дейді. Алмас ақын деп іздесеңіз, менің каналым жарқ етіп шығады. Тіркеліп қойыңыз. Подписаться и қоңырау шалын басып қойыңыз. Сіздің медитацияңыз керемет екен. Алла берекесін арттырсын. Оны беріп атқан Алла. Мен тек қана себепкермін. Семей қаласына келесіз бе деді. Енді Алла қаласа барамыз Семейге де. Сізбен сөйлесу қалай болады екен? Менмен сөйлесу ақылы, достар. Жеке қабылдау ақылы. Менде дайректке жазыңыз. Мен сізге жіберемін. Немесе төмендегі нөмірге жазыңыздар. Жібереміз, қанша болады, сағаты қанша, бір сеанс қанша. Фокус тренинг қашан болады дейді? 25 тамызда осы алдымызда. Одан кейін 2 аптадан кейін болады. Әр 2 апта сайын тренинг болады. Айнұр айтқан Алла күнәмді, қарызымды кешірші деген аффирмация дейді. Білмедім, шынымды айтсам.
сізді тыңдаған сайын өмірге деген құштарлығым оянады, білмейтін нәрсем көп екен дейді. Иә. Өскемен жаққа келесіз ба дейді. Алла қаласа барамыз. Үйде ипотекаға алған қалай дейді. Мен негіз ол нәрсені құптамаймын. Ең жақсы сначала накопи, потом купи. Өйткені ипотекаға алсаңыз да, кредит алсаңыз да, сіз оны еселеп төлейсіз бағасын. Мысалы, 10 миллион тұратын үйді сіз 13 миллион, 14 миллион, 15 миллионға сатып аласыз. Одан қайта 15 жыл үнемдеп ақша жинаңыз, 10 миллион жинаңыз. Негізінде бар емес, сіз 10 жыл емес. Сіз егер бүгіннен бастасаңыз, 5 жылдың көлемінде жинап аласыз 10 миллион теңгені. 10 миллионға сіз жақсы үй аласыз. Бір қызығы, я, ақшаның табыры заңы бар. Ақшаны жинаған сайын тез жиналады. Ақша жинап жүрген адамдардан сұрап көріңізші, я. Басында 100 мыңды жинауға 2 ай кеткен болса, 300 мыңды жинауға 2 ай емес, 1,5 ай кетеді. Сондай бір құдірет бар енді. Ақшаның бір заңдылығы сол. Ақшаны жинаған сайын тез жиналады. 15-17 жасар, 18 жасар ер балалармен жұмыс істейміз бе Өскемен қаласы дейді. Жалпы мен 12 жастан бастап жоғарырай кете береді. Менің бағытым сондай түйсікпен жұмыс жасау. Күйеуім өткенде мұжып қайта-қайта айта береді. Мені қабылдай алмайым дейді. Қандай мұжысыға болады? Бұл жерде шындығында сіз өзіңізді қабылдай алмайсыз. Егер адам өз-өзін қабылдамаса, ең бірінші себеп осы жерде, осы мәселеде. Әйел өзін қабылдамаса, өзін жақсы көрмесе, өзін сыйлай алмаса, өз-өзіне қамқорлық жасай алмаса, біліңіз, күйеуіңіз сізді әр түрлі бір болмайтын нәрсе үшін сын айтады, жаңағы қатал бола бастайды, қызғаншақ бола бастайды, болмайтын ұсақ түйек нәрсе үшін тисе беретін болады. Яғни белгі беріп жатыр да, күйеуіңіз арқылы. Алла Тағала белгі беріп жатыр. Сен өзіңді солай сынайсың, өзіңді сен солай қабылдамайсың. Так. Сказал миллиардер. Ақшаны қайда жинауға болады? Үйде ме, депозитте ме? Ең жақсы депозитте жинаңыздар. Бірақ депозиттен түскен пайызды қайырымдылыққа жұмсаңыз. Уалейкум ассалям, отбасылы болу жайында қандай кеңес бере аласыз? Әзірге YouTube каналымда ажырасудың алдын алу деген тамаша 5 сабағым бар, соны тыңдап шығыңыз. Жинап жатсақ, шетінен кете береді жаратылып. Бұл жинау емес, сіз жинап жатқан жоқсыз, өтірік. Ол жинауға кірмейді. Жинау дегеніміз, сіз ол ақшаға тиіспеймін деген сөз. Бұл ол сіздің ақшаңыз емес. Түсініңіз бе? Ал сіз егер жинаған ақшаны құртып жатсаңыз, сіз оны жинап жатқан жоқсыз. Сіз оны құртып жатсыз, жаратып жатсыз. Ал, достар, уақыт бітті, дедлайн. Білесіздер, мен өз уақытымды өзім бағаламасам, ешкім мен үшін бағаламайды. Сондықтан рахмет менің бүгінгі сабағыма қатысқандарыңыз үшін. Сіздерге алғысым шексіз болады. Егер осы тікелей эфирді, осы сабақты 10 досыңызға таратсаңыздар, алғысым шексіз болады. YouTube каналымнан бөлсіңіздер, Instagram-ды бөлсіңіздер, Telegram каналымды бөлсіңіздер. Келсін, көрсін, қатысын және ең бастысы жақсы жаққа өзгерсін. Бай, қуатты және жақсы көруге сіз де, мен де лайықтымыз. Осыны ұмытпаңыздар. Құдай қаласа 25 тамызда Focus тренингінде күтемін сіздерді, онлайн, офлайн қатысыңыздар. Және де 29 тамызда 90 күндік онлайн курсымда күтемін. 180 градусқа адамды трансформациялайтын. Төменде нөмірлерді көрсетіп қойдым, сілтемелерді жазып қойдым. Сертіңіз, тіркеліңіз, сұраңыз, және қатысыңыз, өзгеріңіз. Сіздермен болған Алмас Ақын, ұстаз-психолог, қаржыгер, экономист. Барлықтарыңызға сәттілік. Алланың берекесі сіздерге де, бізге де арта берсін, жауа берсін. Сау болыңыздар.